Дин өте нәзік жол. Оны кез келген адам ұстай алмайды. Бір сөз бар ғой, жаңа 45 жыл мұғалім болсаңыз, 45 минуттық сабаққа дайындаласың дейді ме? Бұл имам болу ізденісте болу. Ұдайы ізденісте болады деген сөз. Күніге ізденісте болады деген сөз. Кітап оқиды, жан-жаққа қарайды. Енді қазір заман тілмейсек, әлеуметтік желіге қарап отырады. Интернетте не болып жатыр? Тарихта не болып жатыр деген секілді дүниенің бәрін қамтып отырады. Имам болу бұл өте ауыр саланың бірі, бір жағынан. Сондықтан ол кейбір кісілердің айтып отқан сындар, уәждері ол орынсыз деп есептейміз. Қазір Құдайға шүкір деп айтайық, имамдарымыз өте білікті, білімді, жоғары білімді, көзі ашық. Кейбір нәрселер байсалды шеше алатындай деңгейде деп айтуға болады. Баяғы заман жоқ, баяғыда жаңа тек Құран оқу, некеге қою, жаназа оқу деген секілді нәрсемен шектелетін. Қазір имамдарымыз қазір қоғамдық жұмыстарға айналысып жатыр. Біздің елде болған жағдайлардың кезінде де имамдардың рөлі үлкен болды. Мысалға мынау Арыс оқиғасы кезінде, одан кейін Мақтааралдағы су басқан кездегі мәселелер, кешегіні қаңтар оқиғасы деп айтсақ та болады. Міне осындай кездердің өзінде имамдарымыз белсенді атсалысып, қайырымдылық шараларының басы қасында болып, халықты бірлікке шақырды. Көп халық имамдар тыңдады. Ұлттық код дейміз бізде. Ұлттық кодқа біздің имамдар өте көп үлес қосып жатыр. Біз дін тек қана дінді ғана насихаттамаймыз, салт дәстүрімізді де насихаттаймыз. Біздің имамдарымыздың негізгі уағызының 50% десек те болады, мынау дәстүрге байланысты. Мына салт дәстүріміз бар, оның ішінде тарихымыз бар, ата бабаларымыздың жүріп өткен жолы бар. Міне осылардың өзін насихаттай отырып, міне қаншама пайда тигізіп жатыр да. Ұлтты ұйыстырып отырған бір құрылым болатын болса, ол мешіттің имамы деп айтуға болады.